Баршаңызға қайырлы күн көрермендер, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өте дәмді, жұп-жұмсақ болып шығатын қуырдақтың дайындалу жолымен бөлісемін. Негізінен қуырдақты жаңа сойылған малдың балғын етінен дайындаған жөн. Дегенмен кез келген сүретті де пайдалансақ болады, яғни жылқының, сиырдың етінен де дайындаса болады. Ендеше бісміллә деп бал қуырдағымызды дайындауға кірісейік. Бізге ең алдымен жаңа сойылған қойдың еті қажет. Дәл видеода көріп отырғандарыңыздай, мен осылай қабырғасынан және де майлы бөлігінен алдым. Ендігі кезекте қара кесек етімізді пышағымыздың көмегімен майдаламай, яғни ірі көлемде барлығын турап аламыз. Және де құрамына қосатын қабырғаны да алдын ала бөліктерге бөліп дайындап аламыз. Етімізді майға қуыру барысында біршама көлемі кішірейіп майдаланатын болады. Қалауларыңызға қарай етпен бірге құрамына өкпе, жүрек, бауыр және де шек қарын қосып жіберсеңіздер де дәмі өте керемет әрі ерекше болып шығады. Міне, дәл осылай барлығын турап дайындап аламыз. Құрамына қосу үшін бізге сарымсақ, яғни чеснок, сонымен қатар пияз қажет. Дәл видеодағыдай алдын ала чесногымыз бен пиязымызды осылай бөліктерге бөліп дайындап аламыз. Неғұрлым пиязымыз көбірек қоссақ, соғұрлым біздің қуырдағымыз өте керемет болып шығады. Қуырдақтың өте дәмді болып шығуы тікелей құрамына қосатын ішмай немесе құйрыққа байланысты. Мен осылай құйрық емес, шамалы ішмайды осылай майдалап алдын ала турап алдым. Құрамына осы ішмайды қоссақ, біздің қуырдағымыз өте керемет әрі майлы болып шығады. Қызып тұрған табамызға турап алған ішмайымызды салып, осылай шамалы қуырып аламыз. Егер ішмай немесе құйрық май ұнатпаған жағдайда, қуырдақты сұйық маймен де дайындасаңыздар болады. Міне, біздің ішмайымыздан шамалы майы шықты. Ендігі кезекте үстінен сұйық майымызды құйып, етімізді салып, жақсылап орташа отта етімізді бұқтырып аламыз. Ешқандай қозғаудың қажеті жоқ. Осылай шамалы араластырып, қақпағын жауып 15-20 минутқа бұқтырып аламыз. Бұқтырылған етімізді осылай жақсылап араластырып алып, дәміне қарай тұзымызды саламыз. Менде балғын ет болғандықтан тұзын батымдырақ етіп қосып, үстінен алдын ала турап алған пиязымыз бен чесногымызды да салып, қақпағын жауып, тағы да 15-20 минутқа қалдырамыз. Қуырдақты әзірлеу барысында ешқандай су құюдың қажеті жоқ. Тек еттің өз сөлінде бұқтырылып піскені жөн. Міне, осылай арасында мейлінше қозғап тұруды ұмытпаңыздар. Дәл осы қуырдақтың жасалу жолы қызықтырса, каналыма тіркеліп, лайк басып және де өз пікіріңізді қалдыра кетуді ұмытпаңыздар. Қуырдағымыздың құрамына картоп қосамыз. Картопымызды осылай бөліктерге бөліп дайындап аламыз. Мендегі ет жас малдың еті болғандықтан 1-1,5 сағат уақытта дайын болды. Осылай картопымызды бөліктерге бөліп турап алғаннан кейін етіміздің үстінен салып, тағы да жарты сағат уақытқа қалдырамыз. Картопымыздың үстінен міндетті түрде тұз салуды ұмытпаңыздар.
осылай шамалы тұзымызды салып, картобымызбен етімізді жақсылап араластырып аламыз. Толықтай араласқан қуырдағымыздың қақпағын жауып, жай отта жарты сағат уақытқа қалдырамыз. Міне, біздің өте керемет, дәмді, ерекше болып шыққан қуырдағымыз дайын. Дәл осы рецепт түрімен сіздерге де жасап көруге кеңес беремін. Қуырдақтың жасалу жолы мен толық құрамын төменде описание бөлімінде толықтай жазып қалдырамын. Назарларыңызға үлкен рахмет. Сіздермен болған Гүлнұр. Келесі видеода жолыққанша аман сау болыңыздар. Ал бізге ас болсын.